80 көлімен әйгілі көкшеліктер үшін қысқы маусымда балық аулау хоббиіне айналған. Әр маусымда 100-ге жуық адам тек Қопа көлінде балық аулайды. Облыс бойынша 500-ден астам су айдыны бар. Көктемнің келуімен қысқы балық аулау маусымы да аяқталып жатыр. Көктемнің шуақты күнінде бұрынғыға қарағанда балық аулаушылар саны біршама азайғанға ұқсайды. Дегенмен жұқа мұздың үстінде отырудан сескенбейтіндер де жетіп артылады. Евгений Васильев тәжірибелі балықшы. Ол барлық қауіпсіздік ережесінің қатаң сақтауға тырысатындардың қатарында. Рыбачим потихоньку. Байқап тұрғаныңыздай, ақырында балық аулауға әлі де болатын сияқты. Әзірше мұз қалын. Бір-екі күн отыруға болады деп ойлаймын. Содан соң әрине қауіпті. Сөйтіп жазды күтеміз. Былтыр су айдынында 3 қайғылы оқиға тіркелген. Күн сайын жедел топ рейд жүргізіп, қауіпсіздік ережелерін түсіндіреді. Мұз үстіндегі сақтық шараларға ерекше назар аударылады. Жыл басынан бері 2500-ға жуық шара өткізілген. Құтқарушылардың қырағылығының арқасында биылғы қысқы балық аулау маусымы ешқандай оқыс оқиғасыз өтуде. Ежедневно. Күн сайын қауіпсіздік шараларына байланысты түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Өзен көлдерде көбіне тәртіп бұзушылықтар орын алып жатады. Суда қауіпсіздік ережелі сақталмайды, арнайы қорғаныс киімдері жоқ. Тіпті көлікпен жұқа мұздың үстінде жүретіндерде кездеседі. Құтқарушылардың ескертуіне құлақ аспай, жұқа мұз үстінде балық аулап отырғандардың қарасы қалың. Өте қауіпті екенін назарға алып отырған жоқ. Қазіргі уақытта шағалалы су қоймасынан Қылшақты өзенінен су жіберіліп жатыр. Ол тіптен қауіпті. Лаура Дәулетбек, Рахат Сәлиев, Алишер Шукубаев, Көкше ақпарат.